Жалғастырамыз. Теміржол тарифтерінің құны Атамекен кәсіпкерлер палатасының назарында. Тимур Құлыбаев, Қазақстан теміржолы компаниясының басшысы Сават Мыңбаевпен кездесіп, еліміздің логистика жүйесіндегі түйткілдерді талқылады. Қазақстан теміржолы басшысының дерегінше 2018 жылы транспорттың барлық түрі арқылы тасымалданған жүк мөлшері 5% артқан. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 4 миллиард тоннаға көп. Осылайша жалпы ішкі өнімдегі көлік тасымалының үлесі 8%-ға жетіп отыр. Тарифтер шыңға шырататындай деңгейде болмауы керек. Алайда тарифтердің қалыптасуы барынша ашық болуы маңызды. Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы бұл мәселені үнемі назарында ұстайтын болады.